Елімізде отан алдындағы борышын өтеуге шақырылған жастардың 85%-ы өткен жылы әскерден жалтарғандар немесе кейінге қалдырылғандар. Мұндай мәлімет парламент сенатында айтылды. Неге жастарымыз әскер қатарына қабылданғысы келмейді? Тілші тарқатсын. Галина Семенова бет жүзін көрсетпеуін сұрады. Өйткені ол әскерге қабылдау комиссия мүшелерімен келіспей қалған. Олын ауруханада жатқан жерінен тікелей алып кеткен. Ал анасы баласының жүрегінде ақау барын қиындықпен дәлелдепті. Баланың әскерден қалай оралатыны қорқыныш тудырады. Әскерилер әлімжеттік жоқ деп алдайды. Әлімжеттік қалай жоқ? Балалардың көбісі сау келмеуде. Дені сау болып кетіп, ауру күйінде оралады. Әскерге барып келгендердің көбісінің айтуынша, ол жақта шынымен ақша алу, әлімжеттік көрсету бар. Әскердегі әлімжеттіктің жоқтығына сарбаздар аналар комитеті қоғамдық ұйымы да сенбейді. Олардың айтуынша әскерге бойында сырқаты бар жастарды қабылданады, бірақ медициналық комиссияның бірде-бір дәрігері әскерге жіберу кезіндегі қателіктер үшін жауап берген жоқ. Отан алдындағы борышты өтеу бұл ескірген сөз. Отан алдындағы қарызы дейді. 20 жасар жігіт несімен қарыз? Балабақшаға ақша төлеп барды. Мектеп ақылы, ары қарай тура солай. Сарбаз азынаулақ ақша алады. Оның өзін үлкендер тартып алады. Баланың бір жылы бос кетеді. Іздеуде 40 мыңға жуық әскерге шақырушылар бар. Бұл туралы парламент сенатының соңғы отырысында депутат Бекболат Орынбеков мәлімдеді. Бірақ заңда әскерден жалтарған үшін жауапкершілікке тарту көрсетілмеген. Мәселен, 2021 жылы жергілікті әскери басқару органдарында 215 105 адам мерзімді әскери қызметке шақыруға тиіс болып, оның ішінен қарулы күштерге және басқа да әскерлер мен әскери құрылымдарға 32 064 адам шақырылды. Қалған 183 041 адам немесе әскерге шақыруға жататын жастардың 85% түрлі себептер бойынша әскерге шақырудан кейінге қалдырылды немесе толығымен босатылды. Мысалы, Америка Құрама Штаттарында әскерде тек келісімшарт бойынша қызмет етеді. Оңтүстік Кореяда бұл барлық ер адамдардың міндеті. Ал кейінге қалдыру тек ел алдындағы ерекше еңбегі үшін алынады. Израильде әлі де қатан. Әскердегі қызметке жарамды ұлдар мен қыздар шақырылады. Ұлдар 3 жыл, ал қыздар 2 жыл. Қазақстанда жастарды әскерге баруға ынталандыру үшін қоғам белсенділері олардың шоттарына орташа зейнетақы мөлшеріндегі стипендияларды аударуда. Жоғары оқу орындарына түсуге жеңілдіктер мен гранттар, отбасылар үшін коммуналдық қызметтер жеңілдіктер беруді сұрайды. Әзірге Қазақстанда баламалы қызметтің бір ғана жолы бар. Әскери техникалық мектептерде 35 күндік ақылы оқыту. Жандос Бақытұлы, Ирина Нинашева, Данил Заславский, 5-ші арна.